Ауарай демекші, бұл жолғы боран еліміздің біраз аймағын әбден әбігерге салды. Мыңдаған көлік істен шығып, жолда қалған. Тағы осынша адам құтқарылды. Боранның беті әлі қайтпай тұр. Табиғаттың тосын мінезі қай өңірге қалай әсер етіп жатыр. Аймақтардағы жағдайды тілшіміз Дамир Берікұлы баяндасын. Қарлы боран Қарағанды облысында басылар емес. Соған қарамастан өткен түнде 50 адам жолға шыққан. Олардың 4-і бала. Ауырып болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Төтенше жағдай қызметі жолаушыларды қауіпсіз жерге жеткізді. Дегенмен маңызды себеппен ауылдан шығуға мәжбүр болғандар да бар. Тоғызқұдық ауылында тұратын 4 жасар сәби қатты науқастанып, ол аудандық ауруханаға құтқарушылардың көмегімен жеткізілген. 95 адамдай адамдар мына жылыту пункттарында орналастырылған. Оларға бәріне жергілікті әкімшілікпен ыстық тамақ беру және жататын орындарын дайындалып отыр. Ауырып қалған адамдарды ауыл мекендерден, жол жоқ жерлерден алып шығып, және больницаларға апарып шығып, алып шығып жатыр. Дорога Забайзагырым, до города Нур-Султан 30 километров, видимость нулевая. Ал елорда маңы мен Шүшінс Нұрсұлтан тасжолының бойында көптеген көліктер қар құрсауында қалып қойды. Оларды Ағылпастан алып шығуға ұлттық ұланның арнайы техникалар жұмылдырылған. Жалпы аймақта бірқатар тасжол бірнеше күннен бері жабық. Ал солтүстік Қазақстан облысында аулаларындағы қарды жол үстіне тастағандар әкімшілік жауапкершілікке тартылып жатыр. Бүгінгі таңда полицейлер 200 адамға ескерту жасады. Келесі жолы айыппұл салынады. Полицияның учаскелік инспекторларымен тұрғындармен түсіндірме жұмыстары жүргізіледі. Әрқашан аулаларындағы және жолдың өту үстіне қарды тастамау туралы. Дүкен иелерімен, кәсіпкерлермен де түсіндірме жұмыстары өткізіледі. Еліміздің шығысында толассыз жауған қар жабайы жануарларды тығырыққа тіреді. Омбы қардың астынан қорек табылмаған марал елді мекенге жақындаған. Ал жергілікті орманшылар болса, арнайы техниканың көмегімен күніне 2 рет жемшөп жеткізіп жатыр. Табиғатынан үркек жануардың ауыл маңына жақын келуі өте сирек кездесетін жағдай, дейді мамандар. До благоприятных условий мы его будем здесь кормить обязательно. Күнірай дұрыс талғанша оған жемшөп шашып, қоректендіретін боламыз. Әбден арттап қалғаны байқалып тұр. Мекендеген жерінде су да бар. Күй жинаған соң жануар өз үйірін табады деп ойлаймыз. Жалпы шығыс Қазақстан облысында боран басылар емес. Мұнда қазір күн райының қолайсыздығына байланысты республикалық маңыздағы Омбы Майқапшағай, Өскемен Семей бағытындағы жолдар жабық. Облысаралық Өскемен Тарғын бағытымен де қатынауға тыйым салынған. Қостанай облысында да осындай жағдай. Он шақты елді мекенге баратын жолдарды қар басып қалғандықтан жолаушыларды құтқару жұмыстары күні-түні жалғасып жатыр. Аймақтағы тілшілердің көмегімен Дамир Берікұлы, қорытынды жаңалықтар.